Құрметті оқушылар, төртінші сабағымыз қыналар деп аталады. Қына, ерекше тұрағыза, саңырауқұлақтың бір бөлімі ретінде қарастырылады. 2600-ден астам түрі белгілі, Антарктидада 350 түрі бар, оңтүстік полюсте 7 түрі өседі. Қынаны зерттейтін ғылым лихенология деп аталады. Яғни, грекше лихен қына, логос ілім. Лихенология ғылымы 18-ші ғасырдың соңында, 19-ші ғасырдың басында пайда болды. Оның негізін қалаушы швед ғалымы Ахариус, орыс ғалымы Бекетов 1860 жылы лишайник терминін ұсынды. Қыналары өте баяу өседі. Бір жылда 1-8 мм. Қынаны өсімдік пионері деп атайды. Себебі өсімдік өспейтін жерлерде өсіп, тау жыныстарын бұзады, топырақтарды бұзады, кейін ол жерге басқа өсімдіктер өседі. Қыналар 8-100 жылға дейін, кейбіреуі 600 жыл тіршілік етеді. Осындай негізгі ерекшеліктеріне қарап, қынаны ерекше тірі ағза деп атауға болады. Қыналардың табиғатта таралуы. Қына тастың үстінде, орманда, Антарктидада, оңтүстік полюсте, шөл және шөлейт жерде туындырады. Таралады, кездеседі, мен осындай жерлерде кездеседі. Мына жерде суреттен көріп отырсақ, ормандарда, туындырада өсетін қыналарды көруге болады. Сонымен қатар, тастың үстінде, ағаш діңдерінде өсетін қыналарды көруімізге болады. Қыналардың сан алуандығы. Және жаңағы жоғарғы слайдта атап өткеніміздей, қыналардың түрлері өте көп. Соның ішінде міне. Бірінші бұта қына, тильтегрия, нефрома, стрекоулон деген түрлері бар. Бұғы қына, құрт тәрізді қына, кладония, тетрария. Осы суреттерден қыналардың сан алуандығын көруімізге болады. Қынаның құрылысы. Қыналар саңырауқұлақтар мен балдырлардың бірігіп, селбесіп тіршілік етуінен пайда болады. Бір жасушалы балдырлар цистакок, трентополия және цианобактериядан насток, хлорокок, глюкапса түрлері кездеседі. Саңырауқұлақ жіпшелерінен тұрады. Сонда қына екі ағзаның бірігіп селбесуінен пайда болған ерекше өсімдіктің түрі. Қынаның құрылысы. Қынаның, яғни мені, на суретте көріп отырғанымыздай, балдыр жасушалары, сосын саңырауқұлақ гифтері, яғни саңырауқұлақ жіпшелерін көруімізге болады. Қынаның қоректенуі. Қынаның саңырауқұлақ жіпшелері балдырларға құрамындағы су және минерал заттарын береді. Ал балдырлар көмір қышқыл газын, суды сіңіріп, фотосинтез нәтижесінде түзілген ағзалық затты саңырауқұлаққа береді. Себебі саңырауқұлақта біз білеміз, хлорофилл болмағандықтан фотосинтез құбылысы жүрмейді. Осы балдырлардан түзілген ағзалық затты саңырауқұлақ денесіне береді. Сөйтіп, қына осы екі ағзалық заттың селбесуі нәтижесінде қоректенеді. Қынаның көбеюі өсімді жолмен және жынысты жолмен көбейеді. Өсімді көбейгенде оның денесінде көптеген балдырлар мен саңырауқұлақ жіпшелерінің бөліктері қынаның қабықшасын жарып сыртқа шашылады. Әрбір бөліктен және денесінен бөлініп түскен бөлшектерден қына өседі. Ал жынысты көбейген кезде саңырауқұлақтар сияқты жемісті дене пайда болады. Оның ішінде жыныс жасушаларының қосылуының нәтижесінде зигота түзіледі. Зиготаның ядросы 3 рет бөлініп, 8 жіпше, ал зиготаның қабығынан қалта пайда болады.
Аскоспоралар шашылып, қолайлы жағдайда өніп, саңырауқұлақ жіпшесіне айналады. Балдырлармен кездескенде ғана қынаға айналады. Осындай екі түрлі жолмен көбейеді, яғни өсімді жолмен және жынысты жолмен. Қына пішіндеріне қарай үш топқа бөлінеді. Жапырақ тәрізді қына, қабыршақты қына және бұта тәрізді қына. Жапырақ тәрізді қына орманда, ағаш діңінде, түбіріне жабысып өседі. Жапырақ тәрізді қынаға пармелия және ксантория жатады. Ал қабыршақты қынаға, қабыршақты қыналар ағаштың діңінде тасқа жабысып өседі. Сары, қызыл, сұр көгілдір қоңыр түсті болады. Бұл қабыршақты қыналарға литидия және леканора жатады. Бұта тәрізді қыналар қарағайлы орманда, төсемікте өседі. Ақшыл жасыл түсті болады. Бұл бұта тәрізді қыналарға бұғы мүгі, яғни агель, тетрария және кладония жатады. Бұл қыналардың жапырақ тәрізді қына мысалы пармелия, ксантория, қабыршақты қына литидия, леканора, бұта тәрізді қына тетрария, кладония ғылыми атауларын жақсылап есімізде сақтауымыз қажет. Қынаның көп деген маңызы бар. Мысалы, атап айтатын болсақ, тастардың бетінде өсетін қыналар сол жерде қына қышқылын бөліп, тастарды үгітіп, топыраққа айналдырады. Сол қына өскен жерде, мысалы, өсімдіктер өседі. Бұл тастарды топыраққа айналдыруы ол ұзақ уақыт жүретін процесс. Бұғы мүгі қынасы, бұғылардың негізгі азығы, яғни тундрада, орманды тундра, тундрада осы бұғы мүгі қынасы өседі, сол бұғы мүгі қынасымен бұғылар қоректенеді, негізгі азығы болып табылады. Қынадан қан, спирт, лакмус алынады. Ағаш діңінде өсетін жер қынаны қайнатып, дизентерия ауруын емдейді. Бұл жаңағы жер қынаның негізгі дәрілік осындай негізгі қасиеті бар, негізгі мақсат дизентерия ауруын емдейді. Қазіргі кезде медицина саласында кеңінен зерттелген бұл жер қына дизентерия ауруын емдейтін бірден бір дәрі болып есептелінеді. Құрамында 44 крахмал, 4 қант және С, В, В1, ПП дәрумендері, аланин, лизин, валин, амин қышқылдары кездеседі. Ауа тазалығының индикаторы, оттегіге бай таза ауада жарық жерде тіршілік етеді. Исландия мүгі құрамында көмірсу өте көп болғандықтан манна қынасы деген атпен тамаққа қосылады. Египетте нанға жақсы дәм беру үшін рачелла қынасын, яғни емен мүгін рачелла қынасын, ал емен мүгін парфюмерияда, косметикада қолданылады. Осында негізгі қыналардың негізгі маңызы бар. Ал енді осы қына тақырыбына байланысты бірнеше термин сөздермен таныстыңдар. Сол термин сөздерді есімізде сақтаймыз. Бір жасушалы балдыр цистокок, тритополия, цианобактерия, насток, хлорокок, жапырақ тәрізді қына пармелия ксантория, қабыршақты қына литидия леканора, бұғы мүгі ягель, тетрария, кладония, бұлар бұта тәрізді қыналар, есімізде сақтаймыз. Міне балалар, 4-ші сабағымыз аяқталды. Сендер қына туралы көптеген мәліметтер алдыңдар.